Иә, ұлттық мұражайда қазір керемет акциясы өтуде. Бүгін тұрғындар түні бойы музей ішін аралап, орталықтағы жәдігерлермен таныса алады. Тура бір сағат бұрын өткен шараның салтанатты ашылуында болған тілшіміз Әлия Әшім тарқатады. Бүгін музейге кірер есік, отырарға орын таппайсыз. Орталыққа қалған адамдар мұражайды аралауға асық. Олардың ішінде Серікқали Қалиев те бар. Арнайы осы шара үшін Қытайдан келген қандасымыз музейдегі шара қатысу арқылы тарихымды тани түсемін дейді. Енді осыдан кейін бастап түнімен аралайын ба деген ойым бар. Жалпы осы Қазақстан елімен бірге осыны көргенім өте қуаныштымын. Рахмет сіздерге. Ал бұл жігіттеріміз музей қызметкерлері. Бүгін әр қайсысы киген киімдеріне байланысты тақырыптық залдарда экскурсия өткізбек. Халық жиналды, қызметкерлер дайын. Шараның салтанатты ашылуы басталды. Алғашқы болып сөз тізгінін мәдениет және спорт министрі Арыстанбек Мұхамедиұлы алса, мұражай директоры Дархан Мыңбай келушілерге тағылымы мол тіледі. Мереке құтты болсын, осындай үлкен шаралар көп бола берсін. Музейдің басшысы Дархан Мыңбай мырзаға көп рахмет, осындай шараны ұйымдастырып жатқан. Мереке құтты болсын. Астанадағы алып орталық ұлттық мұражай бүгін түнгі 2-3 шамасына дейін жұмыс істейді, бірақ адамдар қарасы көп болса, олардың қарасы бүгін өте көп, өздеріңіз көріп тұрсыздар. Мұражай қызметкерлері таңға дейін қызмет етеміз деп уәде етті. 11 зал, әртүрлі тақырыптағы 11 залға кез келген тұрғындарымыз келіп, көріп, тамашалай алады. Сондықтан құрметті астаналық тұрғындар, ұлттық мұражайға келіп, қазақ тарихынан тағы бір үңіліп, ғибрат аламыз десеңіздер, осына қарай асығыңыздар. Бүгін ұлттық мұражай таңға дейін сіздер үшін қызмет ететін болады. Әлия Әшім, Азамат Қакенов, Қазақстан ұлттық арнасы.